Шымкент қаласының әкімі Мұрат Айтенов тәуелсіздік күні мерекесі қарсаңында 10 үздік жасқа елбасы медалін табыстады. Айта кетейік, бұл бағдарламаға қатысу тәртібі үкімет қаулысымен бекітіліп, тұңғыш президент қорының қолдауымен өтіп отыр. Жүзден жүйрік шыққан жастар жайында Назкен Скандар тарқатып айтады. Елбасы медалі жобасы Қазақстан Республикасының тұңғыш президенттің ел үміті бастамасы аясында әзірленді. Басты мақсат өскелең ұрпақты қолдау және ынталандыру болып табылады. Салтанатты жиында сөз алған қала әкімі Мұрат Дүйсенбекұлы жеңімпаздарды тәуелсіздік мерекесімен құттықтап, шығармашылық табыс және жаңа бастамаларда сәттілік тіледі. Бүгінгі тәуелсіздік мерекемізбен тұспа-тұс келген елбасы медалі бағдарламасы аясында қола медаль иегерлерін марапаттау рәсіміне қош келдіңіздер. Баршаларыңыздың Қазақстан Республикасы, тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың еліміздегі жастарды қолдау мақсатында ел үміті бастамасы мен елбасы медалі бағдарламасы аясында қола медаль иегерлерін шын жүректен құттықтаймын. Елбасы медалі байқауы қоғамның түрлі саласындағы 14 пен 29 жас аралығындағы жастарға арналған. Марапаттау жас ерекшелігіне қарай үш деңгейде белгіленген. Аталған бағдарламаның негізгі символы жетістіктің жеті жебесіне баланған. Жеңімпаздар жеті бағыт бойынша атап айтсақ, спорт және дене шынықтыру, дарын мен дағды, еріктілік, туристік саяхаттар, кітап оқу, ұлттық мұра және еңбек тәжірибесі номинациясы бойынша марапатталады. Осы жобаға 6 ай бойы айналыстым, яғни 11 сыныпты бітіре салысымен ұлттық бірыңғай тестілеумен қатар осы жобаны да қатар алып жүрдім. Елбасы медалі жобасы ол жаңа бастамалардың бірі. Барша 14 пен 29 жас аралығындағы қазақстандықтарды осы жобаға қатысуға шақырамын. Мен осы жоба аясында өзімнің бойыма көптеген жақсы дүниелерді жинақтап, алға қадам жасауға мотивация берді. Және де маған осы волонтерлік іс бағыты өте қатты ұнады. Айта кетейік, әр деңгейдегі қатысушылардың сабақ ұзақтығы мен жиілігіне қойылатын талаптар ұсынылған. Қола деңгейге жету үшін 6 ай, күміске 12 ай және алтынға 18 айда қажет етеді. Наскен Скандар, Рулан Рустемов, Садыр Абдуманап, жаңалықтар.